Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид. Арна индустриалды аймағында ауқымды жобалар іске асады. Ол үшін аймақ коммуналдық жүйелермен қамтамасыз етілуі қажет. 14 жыл шешімін күткен өзекті мәселе жуырда тағы көтерілді. Өйткені жоба индустриалды бағытқа бет бұрған өңірдің өркендеуіне сеп болмақ. Арна индустриалды аймақ 2006 жылы құрылған. Көлемі 1300 гектар, 810 өндіріс аумағы. Онда 180 жер телімі бар. 90-ы заңды тұлғаларға қараса, 85-і жеке кәсіпкерлерге тиесілі. Жер бос жатпау керек. Аймақ өңір экономикасын өрлетуге жұмыс істеу қажет. Осы мақсатта Қапшағайда қала әкімінің төрағалығымен жиын өтті. Оннан астам белсенді инвестор мен жер телім иелері шақыртылды. Осы бүгінгі жиынға біз шақырған себебіміз мынау газ жүйелері, электр жүйелері, жол жүйесі, су жүйесі қалай болады, яғни жаңағы жобалық сметалық документтерді қалай жасасақ болады, олардың бүгінгі таңда өздерінің сұрауы бойынша қанша жаңағы киловатт болмаса жаңағы өздерінің потребности дейді ғой, соған қанша қуатты энергиясы керек, басқасы керек, соның бәрін жұмыстарын жүргізу үшін. Жергілікті билік бірінші кезекте 9 компаниямен жұмыс істемек. Ірісті бастамас бұрын бұл кәсіпкерлердің қажеттілігі ескерілу қажет. Жиында әрбірінің талап тілегі тыңдалды. Біз газ тарту төңірегінде мәселе көтергіміз келеді. Өйткені газ магистралдық желісі тура біздің жанымыздан өтеді. Бұрында бұл мәселе айтылған. Егер осы газ тартуда мемлекеттік қолдау болса, жақсы болар еді. Екіншіден аймақтың республикалық трассаға жататын бөлігіне дүкен ашсақ дейміз. Әрине, шағын әрі жолдан алшақ қойылады. Онда біз өз өнімдерімізді сатсақ. Құм үстінде қуатты кәсіпорын істеп тұр. Marivan Food – халықаралық холдингтің еншілес компаниясы. 2 жыл бұрын арна аумағында ашылған. Кеспе өнімдерін өндіреді. 500-ден астам адамды жұмыспен қамтып отыр. Келешекте де табысысында көптеген кәсіпорын зауыт салынады. Медициналық маскадан бастап, тауық еті, жартылай фабрикаттар сынды басқа да отандық тауарлар шығарылмақ. На данной индустриальной зоне мы хотим построить завод по производству. Бұл аймаққа біз медицина өнімдерін шығаратын зауыт салуды көздеп отырмыз. Яғни фармацевтикалық өнімдер, халат, маска, бахилалар. Елдегі бүкіл халықтың сұранысын қамтамасыз ету үшін тәулігіне 1 миллион данаға дейін маска шығарсақ дейміз. Жобаның қаржылық есебін дайындадық, құрылыс жоспарын әзірледік. Зауыттың ашылуына дейін есептеп қойдық. Тіпті шикізат пен құрал-жабдықтар алатын шетелдік компаниялармен де келісіп қойдық. Арнада жасалған жобалар жүзеге асары анық. Өнімдері республика нарығын толық қамти алады. Тіпті шетелге де шығару жоспарда. Ол бірақ келешектің еншісі. Әзіргіз. Жобалық сметалық құжаттардың бәрін біз өзіміз жасауымыз керек біз. Одан кейін жаңағы ол жерде жаңағы мемлекеттік сараптамадан өткеннен кейін өзім ойлаймын, оған уже енді келешекте бюджеттен қаражат бөлініп, ол жаңағы компаниялардың бәрі іске қосылады. Жазира Исаева, Степан Мерешко, Шицу телеарнасы. Ескелді ауданында жұмыспен қамту жол картасы аясында 59 жоба қолға алынған. Бюджеттен бөлініп жұмсалған ақша тартылған жұмыс күші барлығы бақылауда. Аймақтағы құрылыс алаңына облыс әкімінің бастамасымен құрылған комиссия барды. Бірқатарына сын ескертпе айтып, олқылықтарды оңалтуды тапсырды. Бұл Бақтыбай ауылдық округіндегі мәдениет үйі. Күрделі жөндеу көрмегеніне 20 жыл болыпты. Тозған ғимаратты өңдеуден өткізу үшін бюджеттен 864 миллион 562 мың теңге бөлінген. Қазір бұл жер үлкен құрылыс алаңына айналған. Десек те жұмыс қарқыны баяу, адам саназ. Адамды көбейтеміз, Құдай қаласа, графикпен шығуға тырысамыз. Барлық барлығын жасаймыз, графикпен шығамыз, графикпен шығамыз. Мәдениет үйінің құрылыс жұмысына жауапты Град-центр жеке шаруашылық серіктестігі. Бас мердігер ғимараттың жөндеу жұмысын толық қараша айының ортасында аяқтаймыз дейді. Жалпы жол картасы 2020 бойынша жоспарланған жобаның ішінде Қаратал округіндегі Қаратал орта мектебі де бар. Мониторинг тобы бұл жердегі жұмыстардың ретімен танысты. Байқалғандай мұнда да толыққанды жұмыс күші жоқ. Құрылыс алаңында 43 адам жұмыс істеп жатыр. Негізі бұл орынға барлығы 112 адам жұмылдырылуы қажет. Беріп жатқан ескертпелер, бұлардың жаңағы осында жұмыс барысының кестелері бүгінгі дейін жасалынбаған. Қазір осы жұмыстың басталу мерзімі, жұмыстың аяқталу мерзімі. Сонымен қатар бүгінгі таңда осы мына нысанда неше адам жұмыс жасап жату керек. Біз оны сол кестеден көруіміз керек. Біз оны көре алмай тұрмыз.
Жалпы Ескелді ауданына жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 3 миллиард 22 миллион 685 мың тенге бөлінген. Бұл қаржыдан аудан орталығында 16 жоба іске аспақ. Оның ішінде көпқабатты тұрғын үй аулаларындағы балалар алаңы да бар. Мынау площадқан бізде 13 миллион бөлінген. Қазір жұмыстар 4 майда басталған, 4 шілде бітіреді. Мердігер ТУ Хан Тенгри жасап атыр. Бәрі материал бізде зауыттан алынған. Қазір бізде қанша 6 адам, осы площадқа 6 адам істейді. Оның ішінде ДКЗ программа бойынша 2 адам істеп атыр. Комиссия мүшелері жұмыспен қамту жол картасы аясында барлық нысанның тұрақты бақыланатынын айтады. Сондай-ақ мемлекеттік бағдарламаның сапалы әрі уақытылы орындалуын қадағаламақ. Басты мақсат жобаларды жүзеге асыра отырып, жұмыссыз азаматтарды жұмыспен қамту. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Шартарапқа шолу жасысақ, бүгінде әлемде 7 миллион 200 мыңнан аса адам коронавирус шықтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 409 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 3 миллион 537 мыңға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Конгода Эбола дерті қайта өршіді. Елдің батысында шыққан вирустың бұған дейінгі 3,5 мың адамға жыққан вирустан айырмашылығы бар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осыған алаңдаулы. Мамандар вирус жануарлардан жұғуы мүмкін деп отыр. Бұдан бөлек Конгода коронавирус инфекциясы белең алуда. Аты жаман ауру аймақта 4 мыңнан астам адамнан анықталған. Ақштың Калифорния штаты аумағы өртке оранды. Қызыл жалын 10 мың шаршы метр орман алқабын күлге айналдырды. 7 тұрғын үй жанып кеткен. Әсіресе тілсіз жаудан Бел-Эйр қаласы қатты зардап шегіп отыр. Өртті сөндіруге құтқарушылар, арнайы техникалар мен тікұшақтар жұмылдырылған. Отты ауыздықтау жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Жергілікті билік тұрғындарды эвакуациялау қажеттігі жоғын айтады. Вьетнамда алтынмен қапталған қонақ үй ашылды. Ол ел астанасы Ханойда бой көтерді. Асыл металмен қапталған мұндай 5 жұлдызды нысан әлемде алғашқылардың бірі. Қонақ үй 25 қабатты, 342 бөлмесі бар. Есік қабырғалары төбелері мен басқа да элементтері 24 караттық алтынмен қапталған. Ғимарат құрылысына 10 жыл уақыт кеткен. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Талдықорғанда дәстүрлі Мағжан Жұмабаев оқулары өтті. Биылғы байқау онлайн форматта ұйымдастырылды. Шараға өңірдің түкпір-түкпірінен 40-қа тарта өрен қатысты. Өзара сынға түсті. Алдымен балалар ақын өлеңдерін, поэмаларын жатқа оқып, мазмұнын түсіндірді. Артынша Бекенұлына арналған арнау өлеңдерін паш етті. Соңғы айналымда қайраткердің өмірі мен шығармашылығына арналған ғылыми жобалар таныстырылды. Байқау нәтижесінде үздіктер анықталып, жүлделі орындар тағайындалды. Жеңімпаздар облыстық білім басқармасы басшылығы тарапынан арнайы марапатқа ие болды. Жүлделі бірінші орын иегері алда сол Қазақстанда өтетін республикалық байқауда өнер көрсетпек. Кейбір оқушыларымыз мынау кез келген жаттаған өлеңдерін толық аяғына дейін тыңдау мүмкіндігі де кішкене шектеулі болып тұр. Егер дәстүрлі болған жағдайда біз барлық мүмкіндіктерді толық көретін едік. Десе де бүгінгі онлайн байқауға қатысып жатқан оқушыларымыз өнерлі, талапты және қаншама жылдардан бері жүлделі орын алмаса да бірнеше жылдан бері өздерінің ерекшеліктерін танытып келе жатқан балалар қатысып жатыр. Қатысушы барлық балаларды ерекше атап өтуге болады. Десе де ішінен бір көзге түскен Ақсу ауданының оқушылары, Жамбыл ауданының, Алакөл ауданының оқушыларын байқап отырмыз. Алматы облысының полицейлері қарасора өсіру үшін де құрықтады. Алакөл ауданы Қабанбай ауылының тұрғыны зиян шөпті бақшасында өсірген. Айта кету керек, бұл өсімдік құрамында есірткі заттары бар. Полицейлер есірткі профилактикасы барысында ер адамның есірткімен айналысатындығын анықтаған. Айыпталушы бұрын есірткі заттарын сақтаған үшін 3 рет қылмыстық жауапкершілікке тартылыпты. Рейд кезінде оның бақшасынан 202 қарасора тәркіленді. Ал оны өзі үшін өсіргендігін мойындаған. Күдікті қазір тергеу изоляторында. Аталған дерек Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 300-ші бабы 1-ші бөлігі, яғни құрамында есірткі заттар бар, өсіруге тыйым салынған өсімдіктерді заңсыз егіп өсіру бойынша
материалдар тіркеліп, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Құрметті көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Өздеріңізбен сағат 8:30-да қайта қауышамыз.